Көктемде балықтардың жаппай қырылу қаупі бар. Сондықтан сала мамандары мұз бетінде ойы қойып, өзен көлдерді оттегімен қамтамасыз ету шараларын қолға алуда. Алайда атқарылып жатқан жұмыстарға сенімсіздікпен қарайтындар да жоқ емес. Су айдындарын жалға алатын жеке кәсіпкерлер балықтарды аман сақтап қалу үшін басқа да амал ұсынған. Бұл қаншалықты тиімді? Тілші тарқатсын. Жүнісбек Бөрібаев жеке кәсіпкер. 2018 жылдан бері көлді жалға алып, шаруасын ширатып жүрген жандардың бірі. Қар қалындаған сәтте балықтар судағы оттегінің жетіспеуінен қырылып қалуы мүмкін. Мұз ойып суға ауа жіберу үлкен көлдерде көбіне тиімді бола бермейді. Сондықтан қауіптің алдын алу үшін халыққа осы уақыт аралығында балық аулауға рұқсат беру керек. Сол кезде көлдегі балықтар саны азайып, оттегі мөлшері көбейеді дейді. Балық қатты тұншығып атқанда ол балықты негізінде мен өзім ойым мысалы біз бұнда нелер жасап жүрміз ғой. Балықты негізі аулату керек халыққа. Балық қырылып қалмас үшін. Ол өзі белгілі. Өзі ауға түскен кезде бір балық сол аулап жатқан кезде өзі 3-4 күн бұрын ба, 1 жыл бұрын белгілі болады. Балық сарғаяды, балық ауға түскен балық туламайды, әлсірейді. Значит, балық тұншығып жатыр деген сөз. Ал енді шағын водоемдарда мысалы насос қойып не алып қалуға болады. Ал енді үлкен кәдімгі өзім ұстап отқан мына водоемдарда мысалы үлкен ақкөлден үлкен көл ол водоемде мысалы енді мен өзім ойым халыққа қандай способ бар заморап способ деп білетін болсаңыз оны аулату керек халыққа. Биыл көл бетіндегі мұздың қалыңдығы 1 метрге жетті. Оның үстіне қар да көп. Сондықтан балық шаруашылығы инспекциясынан жылдағы атқаратын жұмыстарынан бөлек экология департаментінің мамандары да судың химиялық құрамын анықтап, судағы балықтардың орналасу тығыздығын тексерді. Мына құрылғы мұздың астына камера жіберу арқылы балықтардың санын анықтаймыз. Және осы бір бөлікте балықтың қай түрі судың қай деңгейінде орналасқанын білуге болады. Қазір мысалы шортандар белсенді қозғалыста емес, ал сазандардың керісінше көбейетін маусымы. Қыс кезінде мұз астындағы балықтарға оттегі беру де өте маңызды. Бұл олардың қыстан аман шығуына мүмкіндік береді. Қазір менің қолымда арнайы міне мынандай мұз қоятын құрал бар. Осы арқылы қазір желбезектілерге ауа жіберетін боламыз. Ал енді міне суды ойып болдық, балықтарға оттегі жеткізілгендей болды. Ал бұл тағы бір судың сараптамасын алдыңыздар. Бұл не үшін керек? Да, мы сегодня совместно. Біз балық шаруашылығы инспекциясымен бірлесіп, көлдер мен өзендердегі судың химиялық құрамын анықтаудамыз. Бұл бізге судың құрамы мен балықтардың жағдайын білуге септігін тигізеді. Шыққан қорытынды бойынша тиісті шаралар қабылдап, судың құрамын тазарту бойынша шаралар қолданамыз. Осы күні облыс аумағында 384 су айдыны тіркелген. Олардың 222-сі резервті қорды құрайды. Бүгінде барлық су қоймаларының бетіне мұз қатып, омбы қар басты. Сондықтан да қыс су жәндіктері үшін қиынға соғады. Мамандар өздеріне тиесілі міндетті атқаруда, ал су қоймаларын жалға алған азаматтар аэрация процесін өздері жүргізуі керек. Рахат Сейтхан, Руслан Жабаев, Қостанай телеарнасы.